Қаланың шеткі аудандарындағы тұрғындар мәселесі. Олар қоғамдық көліктердің жетіспейтіндігіне шағымдануда. Айтуларынша, Восточный правый саяжай алабына 29-шы автобус қана қатынайды. Күре жолға жету үшін бірнеше шақырым жаяу жүрге мәжбір. Осыған байланысты тұрғындар арнамызға хабарласып, мәселелерін жеткізген еді. Қала орталығына жету үшін Восточный правый саяжайы тұрғындарының шамамен 2 сағат уақыты кетеді. Бұл тұрғыда халық шарасыз. Кентке небәрі жалғыз 29-шы автобус қана жүреді. Оның өзін аңдып тұрмаса үлгірмей қалады. Желіде автобустар саны аз, сондықтан көлікте қашанда адам лық толы. У нас уже крик души, мы устали, что... Әбде шаршадық, жанай қайымызды жеткізсек дейміз. Біздің көш арқылы жалғыз 29-шы бағыт қана жүреді. Бұрын 17-52-ші автобустар жүретін, ол бізге ыңғайлы болды. Өйткені 17-ші бағытпен жарты сағат ішінде базарға, қала орталығына, алаңға жететінбіз. Ал 29-ші бағытпен бір сағат жүреміз. Себебі 29-ші автобус 12-ші саяшайға барады, одан кейін ұрсуға соғады. Содан кейін бүкіл шығыс кентін айналып барып қана қалаға барады. Тұрғындардың айтуынша, олар бұл мәселе бойынша жергілікті билікке бірнеше рет шағымданған, алайда арыздары жауапсыз қалған. Әсіресе мектепке барулары үшін бір көліктің екіншісіне ауысуға тура келетін балаларға қиын. Біз қанша жазбаған жеріміз жоқ, акиматқа да бәр жерге барып жүрміз. Балаларымыз 12 жарымдағы сабаққа 10 жарымда шығады. Не қылған сұмдықна, 10 жарымда шығады да сағат 12 жарымда үлгермейді, мектепке үлгермейді, бәрі қалада оқиды. Сол жағалауға баратын бір автобус жоқ. Жалғыз 29 автобус бүкіл дачаны аралайды. Бір жарым сағатта ғана қалаға, орталыққа біз жетеміз. Қиын балаларымызды таңертең алтыда тұрып, анау развилкаға дейін жаяу барамыз. Одан кейін балаларымыз шаршайды. Не оқуға деген несін ұмтасы болмайды. Ал 29-мен баратын болсақ, бүкіл дүниені аралап барамыз. Бір сағат дегенде барамыз. Сондықтан біз сіздерден сұраймыз, бізге 17 мен 52-ні қайтарып берсекен, біздің автобустар жүрсекен деп, халықтың атынан сұраймыз. Қалалық әкімшілікте аталмыш мәселе туралы біледі. Мамандардың айтуынша, жақын арада тағы бір автобус беріледі. Шығыс кентінде тағы да қызмет көрсететін екі маршрут, біреу 52-ші, екіншісі осы 29-ші маршрут. 52-ші маршрутта жуық арада өзінің қызмет көрсетуін бастайды. Қайтадан бастайды. Иә. Өйткені бізде былтыр карантиндік шаралар енгізілген кезде жолаушылар ағымы 7 есеге қысқарды да, өздеріңіз білесіздер, жолаушылар болмағандықтан тасымалдаушы компанияларында табыс азаяды. Сондықтан былтыр біз 52-ші маршрутты тасымалдаушының өзінің ұсынысымен уақытша тоқтатқан болатынбыз. Енді қазір жолаушылар ағымы көбейгендіктен бұл маршрут қайтадан өзінің қызметін бастайды. Айта кетерлігі, 29-шы автобус қаланың таксомоторлық паркіне қарайды. 12 көліктің бүгінде жолға 9 ғана шыққан. Автобустар санын көбейту мүмкін емес дейді кәсіпорын директоры Нұржан Даниялов. Белгілі болғандай, таксопаркте Д санатындағы жүргізушілер жетіспейді және жалпы мекеме шығынға ұшырауда. Қазіргі уақытта таксомотор паркі қызмет көрсетеді, тек 29 автобус бойынша ғана емес, барлық бағыттар бойынша жағдай өте қиын. Бізде жол жүру құны 80 теңге. Әкімдік оны жоғарылату туралы өтініш бердік, оны құптамады. Біздің болжамдық есептеулеріміз бойынша жол жүру құны 160-170 теңге болуы тиіс. 9-шы қазандағы мәслихат шешімімен Семей қаласы бойынша қалалық бағыттар әлеуметтік маңызды деп танылды. Заңнамаға сәйкес бұл жағдайда мемлекет тасымалдаушыларды қолдау керек. Яғни олар жол жүру құнының айырмашылығын өтеуі тиіс. Таксопарк басшылығының мәліметінше, ол өз кезегінде тендердің барлық шарттарын орындаған. Автобустардың бір бөлігі қайтарылуы керек несие есебінен жаңартылған. Нұржан Даниаловтың айтуынша, мекеме күзде әкімшілікке шығындарды өтеуі туралы өтініш берген. Алайда бүгінгі күнде ол орындалмаған. Бақыткүл Қазес, Елмира Жүрсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.